Түркістан облысындағы Келес ауданының орталығында ауылдар әлі күнге дейін табиғи газсыз отыр. Бюджеттен бөлінген 304 миллион теңге толық игерілсе де, үйді үйге тартылған инженерлік желілер сұйық отынға қосылмады. Құрғақ уәдеден шаршадық деген 500 абонент өркениет игілігіне қол жеткізе алмай келеді. Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан толықтырады. Оңтүстік шағын ауданының халқы табиғи газ тапшылығын көп көрді. Мұнда тіпті есептеуіш құрылғылары орнатылып, инженерлік желілер де тартылып қойған. Кенет табиғи газ таратуға мораторий жарияланып, құрылыс жұмыстары тұралап қалды. Салдарынан тұрғындардың көптен күткен қуанышы су сепкендей басылды. Баянсыз бастамаға қапалы жұрт жергілікті әкімдіктің табалдырығын тоздырып біттік дейді. Тек құрғақ уәде беріп, селқос қарап отырғанын айтады. Негізінде газ берілу керек еді. Өтініштер 10 жылдан бері өз өтініштерін айтады, бірақ немқұрайлы қарап, жауаптылар дұрыс жауап бермейді. Августтың біріне дейін деп айтты кеше, қазір тағы әкімімізді айтып атыр. Аяқ астынан ертең шешіле қала ма, екі айдан кейін? Мен ғана емес, көршім бәрі сөйтіп айтады. Аяқ астынан екі айдың ішінде қалай шешіле қала деген дейді. Соған сенбейді. Ал Қошқарата ауылына 2000-ші жылдары көшіп келген Қанат Сейдәзімов іргелес елді мекендерге қызығып та қызғанып та қарап жүр. Себебі көшесіне көгілдір отын берілмек түгілі оның құбыры да тартылмаған. Бірақ әкімдіктегілер халықпен кездесуінде өзі сияқты 25 көршісін әлде қашан газға қосып қойғанын айтыпты. Отын бәрін аламыз, қырқамыз, кесеміз, дайындаймыз. Көмірді қанан көрсеттік жаңа қалай от жағатынымызды. Қалай қыс келеді, екі бөлмеге тығыламыз. Мысалы бізде қазір бұл жерде 25 үйде газ жоқ. Арғарып газ бар. Менден 100 метрден кейін арғарып таң газдың көзі линиясы бар да. Бірақ бізде линия жоқ. Екі ортаға қалып кеткенбіз. Ал жауапты мамандар барлық мәселенің жыл соңына дейін шешілетінін айтады. Өйткені 2020 жылы құрылысы басталған қосымша газ тарату станциясы аяқталуға жақын қалды. Автоматтандырылған нысан пайдалануға берілсе, қуаттылығы сағатына 30 мың текше метрге дейін көбеймек. Нәтижесінде аудан орталығынан бөлек іргелес жатқан бірнеше ауылды толық көгілдір отынмен қамтуға мүмкіндік туады. Қазір уақытта ең соңғы қалдық қаржысы бөлінді. Құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жыл аяғына дейін толығымен тапсырамыз. Іске қосамыз. Қазіргі 30 мың куб сағатына құрылыс аяқталғаннан кейін ГРЭС-тің оның свободный бізде 10 мың куб шамасында тұрады. Ол болашақтағы қосылатын ауылдарға, сондайларға барына жоспарланып істелінген. Ауданда Абай ауылдық округіне қарасты 4 ауылға табиғи отын жеткізу үшін инженерлік жүйелер тартылған. Бірақ халық қосымша станция іске қосылғанда ғана көгілдір отынның қызығын көреді. Жергілікті билік өкілдері оған дейін тұрмыстық газға дербес шоттарын әзірлей беру керек дейді. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар.